Ішкі істер министрлігінің талабы бойынша қазір халық көп шоғырланатын жерлерде осындай кеңселер ашылып жатыр. Фронт кеңседе әкімшілік полиция басқармасы, көші-қон қызметі басқармасы және басқа да қызметтер бар. Онда келушілерге көлікті тіркеу, Қазақстан Республикасының азаматтығын алу, тұрақты мекенжайды ауыстыру, шетелге шығу мәселелерін шешуге көмектеседі. Қандай жағдайда болмасын, қылмыстық істер болмасын, арыз шағым болмасын, 102-ге хабарласатындар бар. Кейбір жерлерде мына полиция қызметкерлеріне деген халықтың назарлығы бар. Осы жерге келіп, полиция қызметкерлері қатысып отырған жерге өздерінің сұхбаттарын, арыз шағымдарын бере алады. Арнайы мониторингтік топтың төрағасы Айгүл Соловьева жаңа кеңсенің жұмысымен танысып, фронт-офистің алдағы жұмысына қатысты тапсырмалар жүктеді. Возможно, нужно очень профессиональных, квалифицированных, а не просто как глянцевая обложка, которая будет здесь существовать, да? Потому что мы будем спрашивать людей, причем по всему Казахстану. Во-первых, самих полицейских и тех, кого обслуживаете вы, кто к вам обращался. Поэтому нам важно знать, кто регистрировался, какой ответ получил. Азаматтарға арналған қабылдау бөлмесі полиция фронт кеңсесінің алғашқы келушілері жаңа нысанның жұмысына оң бағаларын берді. Енді барлық мәселелерді тез, ашық шешуге болады. Ең бастысы, кабинеттер бойынша артық жүгірмей өз уақытымызды үнемдейміз дейді ақтөбеліктер. Венера Серғазы, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.